Клара ханым, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Керемет күндер болып жатыр. Кеше, өзіңіз білесіз, Гүлбану ханым туған күні болды. Абай атамыздың күні. Бүгін сіз үйлі болып жатсыз. Бақытты болыңыз, денсаулығыңыз мықты болсын, ауырмаңыз. Енді шаңырағыңызда тек қана қызық, қуаныш болсын, шаңырағыңызда тек қана той болсын. Құтты болсын! Құтты болсын! Есімім Клара Сайрамханқызы. Мен осы фондқа осыдан февраль айында келіп, танысып, Гүлбану ханым өзі келіп информация бергенде, осы программаны ұнатып, ақша салдым, екі бөлме квартира алдым. Міне, осы жігіттерге көп рахмет. Омар мырзаға алғысым шексіз, Гүлбану ханымға, Айбек мырзаға. Міне, осы жігіттердің ақылымен барлық документтерді өткізіп, бәрін дұрыстап, бүгін оформление жасап, үйді аударып алдым. Пенсияда жүріп үй алу оңай емес, пенсиям өте аз, соның өзінде әйтеуір жақсы программамен үй алдым деп, өзімді жақсы жетістікке жеттім деп ойлаймын. Ал, құрметті достар, бүгін бізде өте маңызды, ұлы күн. Алматы облысы бойынша отбасы мен жастарды қолдау қорының бірінші мәмілесі болды, сделкасы болды. Құтты болсын, Ей, рахмет. сізге берекелі болсын.